Ол сарапшыларға арналған жарыс. Қара, арынды Эми де қатысады екен. Ол сноубордтың жарық жұлдызы. Білем, білем. Бірақ жүлдеге берілетін ақша баспана сатып алуға жетеді екен. Ол жердің жолда жаман. Қарсыластарың бір-бірін аямайды. Сені таптап кетеді ғой. Жоқ, мен ұйқы күлкі дегенді ұмытып, тәулік бойы үздіксіз жаттығам. Маған құрбыларым көмектесетін болады. Сендерге не болған, қыздар? Бұл жануарлар үшін ғой. Жануарлар үшін. Мәссаған, керемет. Секірістердің бәрін орындап, уақытыңды 5 секундқа қысқарттың. Құрбым, жүлдеге ие боласың. Ұшып келе жатқандай болдың. Зорығып кетпей тұрғанда бүгінше демалу керек. Мүлде шаршаған жоқпын. Сен емес, өзімізді айттым. Жүр, жеңімпаз қыз, сені өзіңе арналған ыстық шоколад күтіп тұр. Бара беріңдер, қыздар. Қуып жетемін. Артқа қарай жасалатын қосарлы сальтоны қайталайын. Өркениеттің шоколадты шұлығының дәмін көріңіздер. Сәлем, қыздар. Жүннің дәмі бар тәтті какаоны ішкілерің келмей ме? Жоқ. Рахмет, Олли. Керемет би екен. Шынымен бе, бидің түр-түрін білемін. Какао ішетін жан бар ма? Өтінемін. Қазандар күні шоколадты шұлығым шаңғы шипажайдың бәрінде сатылатын болады. Бұл нең дыбысы, әке? Қарай көр, тау беткейіне тас қойып кеткендер несі бұл деген қауіпті ғой, а? Сұмдық ай, Мия! Дене қызуы бір қалыпты. Мия жолың болыпты. Оңбай құласаң да тек жілінгішіңді ауыртып алыпсың. Шынымен де басқа ештеңе болған жоқ па, дәрігер? Болған жоқ. Бірер күн аяғын баспаса болғаны, сауығып кетеді. Түсіндің бе мені? Мия? Айтқаныңызды орындаймын, уәде беремін. Керемет! Мен кеттім. Мия! Қайда бара жатырсың? Орталыққа кеттім әрине. Уақытымды жоғалтпауым керек, қыздар. Дайынсыңдар ма? 3, 2, 1, ұстаңдар. Ай! Ай! Сіңдер қане? Расымен тәуір болдың ба? Оливия, аурухананың тамағын 3 күн жесем де аман қалдым. Әйтеуір жілінгішім жазылды. Енді жаттықпасам, жарысты да, жануарларды да ұмыта беруге болады. Иә, бәрін ұмытсам болады. Тақтайым қайда? Сен құлаған соң оны сөреге жасырып қойғам. Тазалықты жақсы көрем. Мия, не болды? Ештеңе, ештеңе. Білесіңдер ме, тағы бір күн демала тұрайын. Сақ болу керек, аяғыма күш түсіргім келмейді. Кешір, көз әйнегімді іздеп жатқанда тақташаңды сөреден шығарғанмын. Бүгін жаттығуға барасың ба? Не? Иә, әрине. Иә, ал, ал, алдымен таңғы аш пейміз бе? Қандай дәмді? Маған жемдеп бере салшы. Дәмді екен. Иә. Керемет. болсын. Қорықпау керек. Қолымнан келеді. Жақсы. Әзірге бәрі дұрыс. Мия. Сәлем, сәлем, Стефани. Бірдеңе іздеп жатырмын. Тақтайшаны майлайтын майды. Төсектен бе? Ай, май қатып қала ма деп қорықтым. Мия, шынымен бәрі дұрыс па? Иә, бәрі керемет. Уайымдама. Төменге қазір түсемін. Онда жаттығуың сәтті өтсін. Жаттығуым? Иә, бәлкім, кейінірек баратын шығармын. Білмеймін, оған бірдеңе болған сияқты. Дұрыс айтасың, қыдыруды ұнататын. Мия бірнеше күннен бері бөлмесінен шықпады. Оу! Ертең үлкен жарыс. 10 саусағыммен 3 башпайымды бүгіп қуанып жатырмын. Ауырған болар. Мияның жеңімпаз болатыны айдан анық. Айтпақшы, оның күшігімді қалай құтқарғанын айтып бердім сендерге? Иә. Иә. Жарайды, кездескенше. Не әкелгеніме қараңдар, қыздар. Уолли, енді үй аралайтын болдың ба? Иә, үлкен еттің тәтті шұлығы өтпеді, шұлыққа құйылған какаоны ешкімнің ішкісі келмеді. Қиялшыл адамдарға жаным ашиды. Сондықтан мынаны ұсынамыз. Үлкен еттің жаңа өнер табысы. Ақ бұғы фестивалінің құрметіне ыстық ақ шоколад пен бұғы пішініндегі ыдыс. Рахат деп осыны айт. Бәрібір шұлықтың дәмі шығады. Ол мұны бұғы шырыны деп атады. Ту! Ал, Андреа, тәтті қызға тәтті берейін. Уолли? О, кешір. Іске көшейік. Сонымен Мияны қайтеміз, білмеймін. Аяғы жазылатын уақыт болды. Бірақ жаттығу туралы айтқан сайын сылтау ойлап табады. Білем, кеше бәтеңкем үлкен деді. Алмаған аяғымды қысады деген. Алмаған аяқ киімін ұрлатып алғанын айтты. Мүмкін қорқып алған шығар. Мия ма? Мүмкін емес. Мия ештеңеден қорықпайтын. Құлаған кезде ондай жағдай болып тұрады. Уоллидің айтқаны рас шығар. Ол жарысқа қатысудан қорқатын болар. Олай емес. Мия Софи тәтемен жануарларға қалайда көмектесер еді. Қалайда. Олар дұрыс айтады. Бәрін жерге қарата алмаймын. Өзіме сенейін. Үрейімді жеңуім керек. Иә, қолымнан келеді. Оған көмектесуіміз керек. Бұл міндетіміз ғой. Біз құрбылармыз. Келсем, мен жарысқа қатыспай қалса, өз-өзін кешірмейді. Мен көрейін. Білесің бе, Мия, дамып жатқан жас адамға өз-өзіне деген сенімділік керек. Қуатты ағуыз сусыны. Ішінде қаншама қуат бар. Ол ептілікті, батылдықты, кейде жылдамдықты арттырады. Бірақ бір аптадан кейін басылып қалады. О, тьфу, мен тіс тазалап жатырмын. Мия, негізі саған көзге елестету тәсілі көмектеседі. Жарыста жеңгің келсе, өзің жарысқа айнал. Немесе қарға, немесе қысқа. Ұмытып қалдым. Тыңда, Мия. Бастысы гидродинамикалық тепе-теңдік. Денеңді тақтайшаға тік бұрыштаста, жел жылдамдығымен беткейдің еңістігін ескеріп құламауға тырыс. Джин әженің жолынды болдыратын бойтұмарында тағып ал. Иісі біртүрлі. Білем, Джин әженің иісі сияқты. Қыздар, көмектеріңе рахмет, бірақ аяғым әлі жазылған жоқ. Өкінішті-ақ, жарыса алмайтын болдым. Ал енді жуынатын бөлмеден шығып кетіңдерші, өтінем. Жарайды. Қалай? Ай, сайқымазақ ойыны ма? Керемет ойын ғой. Мордер Кросстың болашақ жеңімпазына сәттілік тілеуге келдім. Әуре болма, ол жарысқа қатыспайды, аяғы жазылған жоқ. Жануарлар далада қалатын болды. Шынымен бе? Ештеңе етпес, орнына мен қатысайын. Күшігімді құтқарғанына рахмет. Бұл әңгімені айтып па едім, қыздар? Иә! Фион, рас айтасың ба? Сноуборд тебетініңді білмеппін. Ха-ха-ха, әзілің болар. Сноуборд менің екінші атым ғой. Екінші атың ашқарақ деп ойлағам. Ей, Мия, тақтайшаңды бере тұршы. Менікі дәмханада қалып қойды. Рахмет, жеңімпаз қыз. Қазір басталады. Сәттілік тілейміз. Қане, алға, алға. Ақбұға фестивалінің жабылу салтанатына қош келдіңдер. Бордер кросс жарысы. Бәріне бұғы сусын таратамыз. Біріншісі тегін, Уолли. Мия қайда? Жарысты көре алмай қалады ғой. Бұл ақбұға шын өмірде болмайды деуші еді. Оливия, Стефани, қыздар, Алға, қане, алға! О, керемет! Бұл мүмкін емес. Әлде мүмкін бе? Сонымен қатысушылар, сөреге дайындал, жүгір! Қар көшкіні! Мәссаған! Қашыңдар! Тез-тез! Абайла! Абайлаңдар! Қашыңдар! Есікті ұста! Есікті ұста! Есікті ұста! Көмектесіңдер! Фиона, бұл сенбісің? Өтінем, көмектесіңдер! Фиона, қар көшкіні келе жатыр, төменге сырғана. Сырғанай алмаймын, қорқам. Сноуборд тебе алмаймын. Не? Онда жарысқа неге қатысып жүрсің? Жаттығып көрдім, жануарларға көмектесейін дегем. Қане бол. Қане, бол, бекіткішті шеш. Енді кел, мықтап ұста. Төменге түсу оңай емес, Фиона. А! А! Құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Сонымен Ақбұғының құрметіне өткен Бордер Кросстың бас жүлдесін Мияға ұсынамыз. Алақай! Рахмет, көп рахмет. Бұл ақшаға жануарларға баспана сатып аламыз. Алақай, жарайсың, қымбаттым. Харт-Лейк Ситидегі панасыз жануарларды қоныстандырамыз. Қолыңнан келетінін білгенбіз. Мия, қорықтың ба? Қатты қорықтым. Соған қарамастан мені құтқарды. Өйткені бұл шын қаһарманның ісі. Олар үрей дегенге қарамайды. Айтпақшы, әлгі әңгімені айттым ба? Ай! А!